Ал Петропавлда Челябы-Новосібір халықаралық трассасын су басып, көлік қозғалысы тоқтатылды. Кеше облыс орталығында Есіл өзен арнасынан шығып, тасый бастады. Бұл жыл сайын қайталанатын құбылыс. Соңғы тәулікте су деңгейі 15 сантиметрге жоғарылап, тереңдігі әдеттегі нормадан 994 сантиметрге көтерілді. Қауіпті аймақта полиция және төтенше жағдай қызметкерлері күндіз-түні кезекшілік атқаруда. Дәл осы жол қала орталығын Заречный ықшамауданымен жалғайды. Мамандардың айтуынша, су деңгейі тағы 50-60 сантиметрге көтерілсе, жақын маңдағы саяжайлар су астында қалады.